Елім дегендер қамын жегендер, адал өрендер, намысы қайнағандар, ел үшін ар үшін қайратын қайрағандар, қазақтың бағы үшін. Сақтан алашым иманың жиғаның, байқа аңғалып жатқылар жанашырды. Әзәзіл аярлар бар айырар араңды. Облязус! Он должен быть где-то здесь. Я это чувствую. Есть жау жүрмейсіңдер ме? Короче, откуда у тебя 65 миллионов евро для квартиры в Париже? Овцы. Это все для народа. Ты пиздишь! Ты пиздишь! Волшебники! Вы что, охренели, что ли? Я же вам говорил здесь не играться. Давай в отделение все. Давай. Жаңа Қазақстан жиынының өткізілуіне не себеп болды? Бүгінгі отырыстың себебі бүгінгі елдегі жағдай. Билік бәрі ақырғы кездегі бір жылдың ішіндегі қимылдардың бәрі билікті басқа біреудің қолына беру жағдайды тудырып жатқан сияқты. Біз халық, қарапайым халық бақылаушы, зиялы қауым бақылаушы, біз саясаткерлер бақылаушы, басымызды қосып, өзіміздің әрекетімізді жасап, дайындалуға басымызды қосып отырмыз. Біз де дайындалайық, біз де оған қатысайық деген үміт. Көреміз не боларын, бірақ бірінші отырыс қой, ертеңде болады жұмыс, бүрсі күні болады жұмыс, одан кейін елге барып жігіттер өзінің жұмысын өткізеді. Келешекте бұл саяси партия емес, бұл форум сияқты. Форум деп атауға болады. Жаңа Қазақстан деген форум. Жігіттердің өздерінің ұсынғаны. Бәр мағынасы бүгінгі жиналыстың сол. Жиынға сіздің қаншалықты қатысыңыз бар? Жаңа өзіңіздің мейман екеніңізді айтып өттіңіз. Ұйымдастырушы ретінде... Ең бірінші менің бүгінгі мойындап отырған міндетім Конституцияның бір жобасын дайындайын. Ол менің қызметім, оны мен мойындадым, оны қолыма аламын. Екіншіден мен әрине шетелге барып тұрғанда форум мүшелері шетелге шыққанда менің қызметім оларда Европалық парламентта, Европалық комиссияда, басқа мемлекеттердің үкіметтері мен парламенттерін таныстыру, апару, кездестіру, көмек ұйымдастыру, сол қызмет менің қолымда қазір. Ал билік, басқа ұйымдастыру жұмыстардың бәрін онда елдегі азаматтар өздері атқарады. Жұрт байысын, істеп жүрген азаматтар да байысын. Бірақ бір аяғы үкіметте, билік қызметінде, екінші аяғы бизнесте болып, сондар байыған ол коррупция. Ол жарамайды. Оның келешегі өте жаман. Келешекті Қазақстанда Нұрсұлтан Әбішұлының өзінің абыройын 30 жылда қызмет еткен жұмысының бәрін бір күнде жоятын коррупция. Оны өзінше енді қолға алып, өзінше онымен күреспекші, бірақ қолына ештеңе келмей жатыр. Келмейді деймін мен. Бірақ осы жолы, дәл осы жылы халықтың жағына шығып, коррупцияны, нағыз коррупцияны тоқтататын десе, тоқтату қолында бар. Ондай әсіреті бар, бірақ көреміз не болатын. Бірақ жағдай өте нашар. Ұрдалған ақша, ұрдалған капитал өте үлкен. Қазір мына осы жаңа Қазақстанның құрылуы оппозиционер қуғындағы жүрген банкир Мұхтар Әблязовқа қарсы құрылып жатқан тағы бір одақ оппозициялық деп айтылады. Осы қаншалықты рас, сіздің пікіріңізді білсек? Менің оның қолдай ма, қолдамай ма, немесе қарсы екен мен білмеймін. Ол пікірін дәл маған білдірген жоқ. Қарсы болса, әрине ол
қатыгездескен нәрсе. Менше біз бұл сұрақты бүгін талқыладық. Менің ұсынысым келген азаматтарға, біз ол жігітті шақырайық. Ол қатыссын, ол да қазаққа жүрген, шетте жүрген. Қатыссын деп шақырайық деп келістік. Біз шақырамыз оны. Ол партия емес. Сондықтан көреміз оны. Яғни алдағы уақытта Мұхтар Әблязовпен бірігіп жұмыс істеулеріңіз мүмкін. Форумға келіп, қатарға тұрып, басшы ретінде емес, лидер ретінде емес, біз сияқты қарапайым мүше болып көмектесетін болса, ешік ашық келсін, көмектессін. Көмектесетін уақыт келді. Ішкі саясатқа қосылып, деңгейге жетеді дегенге сенбеймін. Мүмкін емес. Шетте отырып? Шетте отырып. Ол болған емес. Трехкая кошель снял друг на друга. А что, ты взлетела? Трех. Есть, блядь, двоих нахуй. Есть. Есть два. Есть нахуй. А вон джип. Давай беги. Вон, смотри. Давай беги. Есть. Бля. Видели, смотри, смотри. Готов. Вот ты смотри, смотри. Сидячих не стреляем. Только бегу. Давай, выходи. Во. Есть. Сука. А, вот она лежит. Давай беги, ёб твою мать. Сука. Сандайщик, Орваян. Бля. Есть. Казаки, вот люди. Есть, блядь. Зверь мой, блядь.